319 VCF17 жолдарды жауып жүр аварийкилерин жагып. X235 УЗМ. Мыналар жол бермейт ишкинге. Жол бермей жатыр. Амалсыздан біз қарсы бағытпен жүру керекпіз. Той болып жатыр ма, бірдеңе болып жатыр. Екі қатар болып міне қарсы бағытқа шығып жатыр міне. Өздеріңіз көріп тұрғандай. Біздің 102 болса телефон алмайды. Салам алейкум. Мына 102-ге хабарласып отырған себебім мына Громова көшеде қарсы бағытпен гулянка жүр міне. Қарсы бағытпен видео түсіріп міне. Сотка. Қарсы бағытпен гулянка қазір дәл қазір соды қосыңыздар. Громовадағы не бар ғой, айналма, кольцевой. Со кольцевойға қарасаңыз міне бардак болып отырған жер. Өте алмай жатырмыз артынан. Қарсы бағытпен жүріп жатыр көліктер. Бір 10 шақты көлік. Менің фамилиям Балқыбаев Асхат. Өте қауіпті міне, тағы Гагарина жаққа қарай бұрылды. Абай амен. Алдына шығыңыз, мен артынан түсіріп отырмын артынан. Міне, мынау екі қарсы бағытқа шықты міне. Міне, екі қарсы бағытқа шықты. Міне, номерлері бәрінің. Российский номер бар ішінде. Екі тұтас таңбалау сызығының мына жағына шықты. Жүргізуші куәліктерінен айыруларыңыз сұраным. Бұндай қауіпті жүргізушілер бізге өте қауіпті. Мына 102-ге тағы звондап жатырмыз, не істеріміз білмей. Маған өт дейді, қарсы бағытпен қалай өтемін. Бағанан жібердіңіз ба анау, Абая Гагаринаға келдік. Енді мыналар өте қауіпті айдап жүр да. Ішіп алған ба? Жақсы, рахмет. Арттарынан жүре тұрамын. Қазір полиция шықсын, полицияға видеоны әлбетте береміз. Жастары. Барда қой бұлардық, кімге көрсетеді, кімге нені көрсетеді, кімге несін көрсетеді бұлар. Жол бермей жүр. Бағана мен полицейлермен сөйлесіп тұрмын, 832 қанат деген старший, 5-ші экипаж. 5-ші рота старший. Солармен сөйлесіп тұрмын, солардың қасынан өтті ғой. Телефондарды қатты қойып, айқайлады, шулады. Міне енді анау 1-ші май көшесіне түсті. Ксенон светтерін жағылған. Телефон дауысын қосып қояйын. Түнде сигнал басып, еріксіз түрде сигнал басып жүр. Міне тағы қарсы бағытпен жүріп жатыр. Несіне законын айдап жүрсің? Біздің
звандаған уақытымыз полицейге. Астана уақытымен 21:31. Қазір, дәл қазір. Звандаған уақытымыз 21:20 шығар енді. Қазір уақытты көрем. 5 минут түсіріпті видеоны. Егер шын болса видеомыз. 5-ақ минут түсіріпті видео. Демек, 21:25 болып тұр ғой звандаған уақытымыз. Я қазір шеу өшіре тұрам. Полиция звандап жатса, видеоны қосам әрине. Міне құрметті көрермендер, біздің жүзегіміз сол күйі қалмады телефонда. Міне біз бағана звандаған уақытты айтайын. 21:29 Астана уақытымен. 21:29-да звондаптым. Қазір 22:20. Яғни 50 минут өтті деп тұр. Кейінен қазір тағы звондадым. Көтермеді. Анада тағы бір звондағаным 23 январда. Міне қаңтардың 23 күні. Бүгін 6 ақпан звондадым. Көтермеді. Бағанағы осы видеоға қатысты. Қазір осы видеоны шығарам. Қазір 22:21. Алла қаласа 5 минуттан YouTube-тан шығады. 5 минуттың ішінде YouTube-тан шығады. Жүзекі сол күйі звондамады. Екінші рет, үшінші рет звондауға қорқып қалдық бағанағыдай тоңқылдағанын себебінен. 10 секунд болды ғой звондағаныңа деп тоңқылдады да, бірақ ешкім звондап, ешкім реагировать етпеді. Міне қазір YouTube желісіне саламыз. Осы видеоны да жүктеймін. Алла қаласа 22:30. 1 сағат өтті. 1 сағаттан бері жүзекі звондамады. Не айтқым келіп жатыр? Полицейлер қазір бұларды табамыз десе, сразу табады. Астана уақытымен 21:20 уақытында Гагарина, Абая, Громова көшелерінің қиылысының соларын қосса, бұлардың номерлері бәрі анық шығатыны анық. Ерал Жұмаханбетов, сіздің назарыңызға осы видео. Сіздің звондаған уақытыңыз полицейге. Қашан тоқтатамыз бұндай мәселені?